Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде тұжырым хабар студияда Алмат Хамид. Бүгінгі хабарымыздың қонағын таныстырып өтейін. Саясаттанушы Венера Тұрсынақынқызы Еңсеева. Венера, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Енді Венера, бүгін Астанада Сириядағы жағдайды бейбіт жаңағы жолмен реттеуге қатысты келіссөздер өтіп жатыр. Енді жалпы бұл келіссөздердің Қазақстанда өтуінің мақсаты қандай деп ойлайсыз? Бұл келіссөздердің Қазақстанда өтуінің үлесі өте зор. Өйткені біздің мемлекетте өткен келіссөз көптеген әлемдік қауымдастықтардың мемлекеттің арасындағы қайшылықтарды, жанжалдарды шешіп алуына, бір мәмілеге келуіне үлкен бір мүмкіндік беріп тұрған келіссөз болып табылады. Бұл Сириядағы көптеген тараптардың әлі күнге дейін осы соғысты, жанжалдарды доғармауы, халықтың, жазықсыз халықтың мерт болуы, осының зардабын тартуы, сосын кеймені ИГИЛ деп отырған ИШИМ, Ирак, ШАМ, ислам мемлекеті халықаралық террористік ұйымының әлемге қауіп төндіруі, алдымен Иракты жаулап, одан кейін Сирияның жартысын жаулап үлгерген бұл террористік ұйым өзге де мемлекеттерге үлкен қауіп төндіруде. Сондықтан бұның алдын алып, біздің мемлекетімізде келіссөз арқылы талай мемлекеттің арасындағы қайшылықтарды шешіп алуға үлкен түрткі болып отырған келіссөз деп ойлаймын. Енді былай қарасаңыз, бұл мәселені шешуге де басқа да мысалға көптеген мемлекеттер жеткілікті. Енді дегенмен бізге әрине осындай ұсыныс түскеннен кейін елбасы ондай ұсынысты қабылдауға жөн көрді, иә? Енді мынау қақтығысушы тарап өкілдері, мысалы Ресей, Түркия және Иран арасындағы келіссөздер қазіргі таңда жабық түрде жүріп жатыр. Енді бұл не себепті деп ойлайсыз? Бұл келіссөздің жабық түрде өткізілуі, бұл тек қана Сирия мәселесі ғана емес, Ресей менен Түркия арасындағы 2015 жылғы 24 қарашадағы орын алған оқиғаны айтуға болады. Бұл Ресейдің әуе қарулы ұшағының Түркияның территориясында атылып түсірілуіне байланысты, бұрыннан жасырын түрде шиеленісіп келе жатқан екі ел арасындағы қайшылық тіптен ушығып кетті деуге болады. Мында осыған байланысты бүгінгі жабық келіссөзде Иран Сирияның ресми үкіметін қолдаушы мемлекетке жатады, билігін қолдаушылар, ал жаңағы Түркия болатын болса, осы Ресей мен арадағы бұрыннан келе жатқан өкперенішті жазу мақсатында да кеңесіп отырған келіссөз. Бұл бір мақсат қана үшін емес, бірнеше мүдденің негізінде құрылып отырған келіссөз болғандықтан осы үш мемлекетке тиесілі болып отыр. Негізгі мәселе. Енді Венера, қазіргі таңда осы уақытқа дейін Сирияда 300 мыңнан аса адам қаза тапқан. Енді бұл мәселе тез шешімін таппаса, енді бұл сан одан да өсіп кетуі мүмкін ғой? Әрине өсіп кетуі мүмкін. Жаңағы айтып кеткенімізде Сирияда адам түсініп болмайтын түрлі тараптар бойынша жүріп жатқан азаматтық соғысты байқауымызға болады. Бірінші тарап жаңағы Башар Асадты қолдайтын қарулы күштер болатын болса, екінші тарап Башар Асадқа қарсы оппозициялық күштер болып табылады. Үшінші тарап сол мемлекетте күрттер өздерінің автономиясын талап етуші тарап, келесі бір тарап жаңағы жалдамалы сарбаздар, кім қанша ақша төлейді, сол тарап бойынша соғыса беретіндерінің бір тобына жатады. Одан кейінгі бір тарап бұл Ресей десек те болады. Башар Асадтың билігіне қарсы, оппозицияға қарсы, және ИГИЛ-ге қарсы. Және тағы бір тарап бұл халықаралық террористік ұйым, ИШИМ-ді айтуымызға болады. ИШИМ, ИГИЛ, ДАИШ, кейгіздерді ЕСИС деп тұрда аталып жүрген. Одан кейін көршілес Ирак мемлекеті, Иран мемлекеттерінің, Иран мысалы Сирияның ресми билігін қолдайтын мемлекеттерінің біріне жататын болса, Ирак сол Сириядағы ЕШИМ-нің іс-әрекетіне қарсы соғысушы мемлекет болып табылады. Сөйтіп бұл жерде бірден 10 тарапқа дейінгі байланыстарға қатысты көптеген саяси аренадағы бір ойынға айналған мемлекетке айналып шыға келді.
Енді мынау қазіргі таңда Сириядағы мәселе, мынау таяу шығысқан емес, жалпы бүкіл әлемдік мынау қауымдастықты алаңдатып отырған мәселе енді саясаткерлерге нетінде өзіңіз айтып кетіңізші. Жалпы бүгінгі өтіп жатқан келіссөз, жалпы келіссөздің нәтижесі қалай болмақ? Өздеріңіздің болжамдарыңыз бойынша. Келіссөздің нәтижесі бұл біз үшін сындарлы келіссөз болып отыр. Қолда бар кезде біз көп нәрсені шешіп алуымызға, бар күшімізді салуға тырысып жатырмыз. Бұл жерде ең алдыменен Түркия мен жаңағы Ресейдің арасында қарым-қатынасты реттеп алу, сосын кейін Сириядағы ИГИЛ-дің әлемге жайып отырған зардаптарын азайту мақсаты болып отыр. Енді мына жерде екі тарап бар. АқШ жаңағы Башар Асадтың билігіне қарсы тараптың бірі болатын болса, Ресей бұл жерде Башар Асадтың керісінше билігін не қарсы оппозициялық күшті жоюға қарсыларының қатарында болып табылады. Қарап отырсақ, тағы да екі полярлы күш пайда болады. Біреуі оны жақтайтындар, екіншісі соны даттайтындар. Міне, бұнда да идеология, қандай да бір ұлттық мүддеде астыртын жүзеге асып жатыр деп айта аламыз. Енді өзіңіз айтып кеткендей, жаңағы Сириядағы қақтығыс алғашында осы Башар Асадтың жаңағы режиміне қарсы көтерілістен басталды. Енді кейін мақсат мүдделері, мысалға әртүрлі қарулы топтар көбейіп, енді бұл соғысқа АқШ араласқалы жағдай тіпті жаңағы ушығып кетті. Енді қазір осы жақында арада ғана Дональд Трамптың несі болды, инаугурациясы болды. Ендігі жағдай жалпы қалай болады деп ойлайсыз? Мына 20-шы осы айдың 20-сынан бастап ресми түрде 45-ші президент АқШ-тың өз ісіне кірісіп кетті. Келешекте оның да осы халықаралық террористік ұйымдарға деген көзқарасы күшеймесе азаяды деп ойламаймыз. Бұл жерде де қарап отырсаңыз, тағы да көзқарастардың алшақтығы байқалады. Міндетті түрде Ресей, НАТО менен Еуроодақтың үкімін билігін мойындамайтын болса, керісінше АқШ осы НАТО арқылы Башар Асадтың билігіне қарсы тұрып отыр. Бұл жерде соғыс барлығы жұмыла бір соғысқа қарсы қызмет ететін болғандағы жағдай емес, керісінше саяси ойында болып тұр бұл жердегі мәселелер. Жақсы түсінікті. Енді Венера бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, сұрақ қоям дейді. Қайырлы кеш, сіз тікелей эфирдесіз, біз сізді тыңдап отырмыз. Алло. Тыңдап отырмыз сізді. Саламатсыз ба. Кеш жарық. Мен бір сұрағым бар еді. Мына шетелдерде, мысалы мемлекеттерде, АқШ-та, Ресейде, мысалы мына осы Сириядағы мәселелерді шешеміз деп келісу арқылы өздеріне қауіп төндіріп жатыр да, сол мына бізде болып жатқан бейбітшілік келісімін сондай зардаптар келтіруі мүмкін бе бізге Қазақстанға? Сол жайында айтып өтсеңіз. Жақсы, сұрағыңыз түсінікті. Енді керісінше жаңағы Ресей бір тараптан біз ИГИЛ-ге қарсы халықаралық террорист ұйымды жоюшылар тарапынанбыз, және осы ИГИЛ-дің құрамына енуші сарбаздардың бұрынғы кеңес дәуіріндегі одақтардың азаматтары. Бұлар кейін соғыстан кейін өз отанына оралғаннан кейін сол террористік қозғалыстарды өз елінде де орнатуы мүмкін деген қорқынышты айтып болжап отырады. Яғни бұл нәрсе біз үшін де алаңдататын нәрсе. Көптеген қазіргі таңда материалдық мүддені көздейтін көп азаматтар соғысқа қатысып, сол идеологияны көздеп өз мемлекетіне қауіп төндіріп жатқан жағдайларда аз емес. Сондықтан мемлекет тарапынан үлкен қадағалаулар, бақылаулар жасалынып, еліміздің азаматтарын барынша дұрыс пиғылда тәрбиелеуге атсалысып жатырмыз деп айталамыз. Енді яғни ондай қауіп жоқ дейсіз ғой, мысалға бір елдің мәселесін шешеміз деп өзіміздің басымыз бәлеге қалмайды ғой. Бұл жердегі ұлттық мүдде деген нәрсе бар. Жаңағы Уинстон Черчилл деген үлкен саясаткер, мені Британияның жауы да жоқ, жаңағы досы да жоқ, тек қана мәңгілік ұлттық мүдделеріміз бар деген сөз айтқан болатын. Әрбір мемлекет өз әлемдік аренадағы ұлттық мүддесін анықтап алатын болса,
сол жолда еңбек ететін болса, соның қауіпсіздігі үшін күресетін болса, қауіптерден бір шама болса да, бір қадам алыста тұрар еді деп ойлаймын. Жақсы түсінікті. Мына өтіп жатқан келіссөздерді бақылаушы ретінде мына Қазақстандағы ақш елшісі Джордж Кролл болып енді. Бұл да тек кеміс деп ойламайсыз ба? Бұл енді жабық түрде өткізіліп жатқан келіссөз болғандықтан міндетті түрде бақылаушы тарап болады. Яғни ол келіссөз кейбір тұстары ақштың да көңілінен шықпайтын келіссөздер болуы мүмкін. Бұл екі мемлекеттің арасына қатысты, немесе жаңағы Башир Асадтың билікте қалуы, немесе оның қорғалуына байланысты келіссөздерге қатысты бақылануы мүмкін. Жаңа айтып отырмыз, ақш керісінше Башир Асадқа қарсы болатын болса, бұл келіссөзге қатысатын мемлекеттер соның билікте қалуын қолдайтын мемлекеттер болып табылады. Енді жалпы осы өтіп жатқан келіссөздер енді бүкіл әлем көз тіккен бір тарихи оқиға болып отыр. Енді осы тарихи оқиғаны жалпы тарату үшін оны мысалға шешімі шыққаннан кейін жалпы халыққа жайу үшін мысалға әр мемлекеттен 300-ден аса, шет мемлекеттерден 300-ден аса бақ өкілдері келді. Және де өзіміздің 120 бақ өкілдері бар. Енді осы келіссөздің нәтиже шыққаннан кейін жалпы енді әлем білет мысалға оң нәтиже беріп жатса, жалпы әлем халқы қалай деп ойлайсыз? Жалпы қолдай ма? Әлде қолдамайтындар бар ма? Мысалы, енді оң нәтиже болмай жатқан күннің өзінде. Енді саяси жағдайлар бұның екі жағы болады дейді. Жағы астыртын жасырын түрде жүріп отыратын жағы, және жариялы түрде жүріп отыратын жағы. Бұл жағдай бізге дейінде болған, бұл қазіргі жағдайда да болып жатыр, бізден кейінде бола беретін жағдайлар. Сондықтан келіссөз біз үшін оң жағынан шешілуі үшін мемлекетіміз атсалысып жатыр. Бұған міндетті түрде баспасөз құралдары қатыстырылып, елдерге барлығына жария болу үшін де. Халықтың қаншалықты ақпараттандыруы соншалықты елдің ішінде және сыртқы болып жатқан жағдайларды саралай білуі, талдай білуіне байланысты. Саяси белсенді болуы, осыларды бақылап отыруы, қаншалықты маңызды екендігін таныту, түсіндіру халыққа. Жақсы. Енді Сириядағы соғысты ретке келтіру үшін 3 қаңтарда елбасымыз Ресей президенті Путинмен кездескен еді. Енді жалпы бұл жөнінде не айтар едіңіз? Ресей президенті жаңа айтып кеткендей, біздің стратегиялық ең жақын серіктес мемлекетіміз, одақтас мемлекетіміз, көптеген Шанхай ұйымының бірлестігіне кіреміз, жаңағы одақтарымыз бар, бірлесіп сауда-саттық, стратегиялық, интеграциялық мүдделерді жүзеге асырып жатқандықтан, қандай шешім болмасын, біз бірлесіп қабылдауға мүдделі шешімдер болып табылады. Біз көршілес державалы мемлекеттермен жаңағындай қабырғаласып орналасқандықтан, олармен тереземіз тең болып, күш теңдігін орнату үшін әркімде болсын атсалысады. Егемендікті алу өз алдына бір бөлек, сол егемендікті сақтап келешек ұрпаққа қалдырып кету, ол өте қиын дүние. Сондықтан біздің жаңағы шығысымызда Қытай, бір жағымызда Ресей болғандықтан, олардың да көз қарасымен үнемі санасып, жаңағы сауда-саттық басқа достық қарым-қатынастарымыз сақтап қалу үшін бірінші кеңесетін жаңағы біздің көршілес мемлекетіміз осы Ресей және Қытай болып табылады. Жақсы. Енді Венера, уақытымызды аяқтауға шақ қалды. Енді жалпы еліміз халықаралық аренадағы ең күрделі жаңағы түйткілді мәселелерді реттеу үстінде зор тәжірибесін көрсетіп жатқан енді ел болып саналады ғой. Әрине, лайым осылай болсын дейік. Енді қазіргі таңдағы өтіп жатқан келіссөздер әрине оң шешілсе, ол барлығымызға да жақсы. Ал енді сізге айтарымыз, уақытыңызды бөліп, үстіп келіп, бізбен сұхбаттасып жатқаныңызға, өзіңіздің ойыңызды білдіргеніңізге көп-көп рахмет айтамыз. Сізге де рахмет. Құрметті көрермендер, біз өздеріңізбен ертең қайта қауышамыз, амандықта жүрсейік.